Сәлем достар, бүгін біз аштықы қосылған қатпарлы қамырдан осындай тез жасалатын пиццаны әзірлейміз. Видеоны соңына дейін қарап, лайк басуды ұмытпаймыз. Алдымен қатпарлы қамырды екіге бөлеміз, 4 бұрышты етіп жаямыз. Әр бұрышын осылай сосискемен асықпай орап аламыз. Немесе бір үлкен 4 бұрышты етіп орасаңыз да болады. Қыздар, осылай қамырға сосискемізді ораған кезде жақсылап орау қажет, өйткені піскен кезде ол ашылып кетпеу үшін. Барлығын орап болғаннан кейін бір жұмыртқаға тұзды қосып, әр пиццамыздың ортасына осылай әдемілетіп қиып шығатын боламыз. Құйылған пиццаның жұмыртқаның үстіне ірімшікті теркадан өткізіп, осылай әдемілетіп жайып шығамыз. Үстіне жұмыртқаның сарысын жағып, 180 градуста қамырымыз қызарғанша, яғни піскенше пісіріп аламыз. Бұл пиццаны жасалу жолы оңай, жасап көруге кеңес беремін. Енді пиццамызды ыстық шаймен жесеңіздер болады. YouTube каналымда одан да күшті рецепттер бар, каналыма тіркеліп қарасаңыз болады. Ас болсын!